Армардахтағайын, қайырлы күн жайық жұртшылығы. Сіздермен бірге тікелей эфирде танымдық сазды күн шуақ бағдарламасы. Эфир тізгіншісі Назгүл Пахман. Бүгінгі күндеріңіз шуақты, қуанышты сәттерге толы болсын, көңіл күйіңіз керемет өтсін деген ниетпен біз кезекті әуезді ән шашу айдарына берсек, құрметті көрермен арнадан алыстамаңыздар. Шілде аралығында көрікті зерендіде волонтерлердің жазғы мектебі өтті. Волонтерлер мектебіне еліміздің 17 аймағынан 34 волонтерлік қозғалыстың көшбасшылары қатысты, оның ішінде біздің өңіріміздің белсендісі де бар. Республикалық волонтерлердің жазғы мектебі жөнде және Ақжайық жастары волонтерлік корпусының тыныс-тіршілігі жөнде бүгінгі студия қонақтары сіздерге толық мағлұмат беретін болады. Ендіше студиямызға келген құрметті меймандармен сіздерді таныстыра кетейін. Игизғали Сымбат Талғатқызы, Ақжайық жастары волонтерлік корпусының жетекшісі, әрі волонтерлердің жазғы мектебі 2022 жылға қатысушысы. Қош келдіңіз. Әне бүгінгі біздің студиямызға Бозова Зарина Бейбітқызы келіп отыр. Ақжайық жастары волонтерлік корпусының лидері.
Қош келдіңіз. Сонымен қатар Ибатова Айнара Айтқали қызы белсенді ерікті. Құрметті студия қонақтары, алтын уақыттарыңызды бөліп, күн шуақ бағдарламасына келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Ең алдымен жаңа ғана айтып кеткендей, осы 2022 жылға волонтерлік жазғы мектебі жөнінде толық ақпарат білсек, енді көптеген қатысушылар арасынан 34 үздік белсенді ерікті арасына кіру бір үлкен сіз үшін жетістік шығар. Өзіңіз осы бір зерендіде өткен керемет кездесу жөнінде өзіңіздің әсеріңізбен бөлісе отырсаңыз. Рахмет, қайырлы күн. Жалпы осы зерендегі жазғы мектеп туралы айта кететін болсам, бізде облыстан бірнеше волонтер, бірнеше қатысушы өтініш білдірген екен. Соның ішінен бізге енді өту бақыты, қатысу бақыты бұйырған екен. Маған және де Ақжайық ауданынан Әсемгүл Жасұланова, Әсемгүл сынды азаматша, екеуміз осы Батыс Қазақстан облысынан іріктеліп барған болатынбыз. Жалпы осы лагерь туралы айтатын болсақ, лагерь бізді бірнеше бағытта оқытқан болатын. Оның ішінде көшбасшылық бар, қалай жоба қорғауға болады, және де волонтерлерді қалай қызықтыру керек, жалпы волонтерлік қозғалысты қалай дамыту керек сынды семинар тренингтер өткен болатын. Осы орайда жаңағы әрбір облыстан екі қатысушы таңдалып алған болатын. Жалпы айтқан кезде біз 34 қатысушы болып осы жазғы мектептен білім алып шықтық. Жалпы осы керемет кездесуге, осы жазғы мектепке қандай критерийлі бойынша таңдалды деп ойлайсыз? Есепті сіз таңдады деп ойлайсыз мысалы? Бізде бір қызығы сол таңдалған анкетімізді ең соңында шара біткен кезде өзіміздің алдымызға келіп қойған болатын. Міне бірнеше қатысушы бізге өтінім берді. Осының ішінен неге сіздер таңдалып алдыңыздар? Енді өздеріңіз осыны талқылайық деген сынды. Өзіміздің резюмеміз өзіміздің алдымызға келіп тұрды. Мұнда бізде бірнеше критерий бойынша, яғни өзіңнің тәжірибеңмен бөлісесің, волонтерлік жолында қанша жыл сен қызмет еттің, кейін сенің жетістіктерің, сонымен қатар бұл жолы ерекшелігі эссе жазу. Эссе жазумен ерекшеленді. Сонымен қатар «Мен волонтермін» атты видеоролик байқауы болды. Осы критерийлер арқылы қатысушылар таңдалып алынды. Тамаша. Енді сіздердің де ой-пікірлеріңізді біле отырайық. Сіздер де бұл жазғы мектепке ұсыныс тастадыңыздар ғой? Иә, біздер де ұсыныс тастадық. Бірақ мен ойлаймын, мен өтпеген бұл видеороликтің кесірінен деп ойлаймын. Себебі видеороликтер дайындау секілді нәрсеге өте әлсіздеумін. Бұл жерге енді жазғы волонтерлар мектебіне көбінесе жан жақты адамдар барады ғой, әртүрлі саланы меңгергені, эсседе видеоде де андай жақсы маман барады да. И біздің арамыздағы үздігі Сымбат Талғатқызы болып шықты. Енді бізге бармағанымыз өте өзімізге жаман. Неге? Себебі ол жерде өте жаңағыдай волонтер жағынан өте көп тәжірибесі бар адамдар бар да. И олар өздерінің жаңағыдай волонтерлік жолындағы белгілі бір тәжірибелерімен бөлісті, белгілі бір семинар тренингтер жасады. Яғни кез келген волонтер үшін ол жазғы мектепке бару арман. Себебі волонтер болу деген тек қана қайырымдылық жасау емес қой, тек қана біреудің пакетін тасып беру емес деген секілді. Иә, волонтер болу деген ол өзінен кейінгі келіп жатырған волонтерларды да сен тарттыру керексің, оларға дұрыс бағыт бағдар бере білу керексің. Сен лидер болсаң да, сен қарапайым волонтер болсаң да, сол үшін ондай жазғы мектептен білім алу бұл болашақта волонтерлардың санын көбеюіне де жақсы ықпал ететін еді, волонтерлік қозғалыстың дамуына да. Енді ойлаймын, келесі жылғы волонтерлар мектебіне біздер де барамыз, өзімізді бейнеролик жағынан дамытамыз деп. Енді сіздің әріптесіңіз сізге үлкен бір әсермен бөліскен шығар, қалай өткендігі жөнінде. Яғни ол жерге барып қайтқан адамнан көздерінен өте жақсы жалындаған отты байқауға болады. Жаңағыдай волонтерлік қозғалыстың дамуына өте жақсы жоспарлар дайындалды. Жоспарлар әрқашан сыр болып қалады. Жаңағыдай өте жақсы жоспарлар дайындалып, болашақта біздің волонтерлік қозғалыс өте жақсы деңгейде дамиды. Қазіргі таңда да біздің қозғалыс өте жақсы деңгейде дамып жатыр. Енді кез келген ол маман болмағасын, оның белгілі бір минустары болады, нюанстары болады. Осы волонтерлік жазғы мектепке барып қайтқаннан кейін осы нюанстарды біз байқадық. Алдағы уақытта осы нюанстарды жұмыстанамыз, оны дұрыстаймыз деп ойлаймыз. Жақсы. Айта кетіңіз. Қайырлы күн барлықтарыңызға. Мен де жазғы мектепке өзім өтінім берген болатынмын. Алайда өтпедік. Енді ең мықты деген волонтерларды қабылдаған болатын ол жерге. Өтпеген себебім эсседен аздап шамалылау болғасын болар деп ойлаймын енді. Өте үлкен көлемде болған ғой жазғы мектеп. Өте қызықтым. Сымбат ханым салған видеоларды көрген кезде өте қызықтым. Ол жерде өте үлкен тәжірибемен бөліседі жаңағы. Болған сабақтарды көріп, үзінділерін көрдік қой. Өте қызықты болған көріп, өзім де қатты қызықтым. Енді бұрса алдағы уақытта барармыз деген үміттеміз. Дайындық үстіндеміз. Жақсы. Енді осы тұста бізге хабарласқан көрмен бар екен.
Кымат көрмен, сәлеметсіз бе, тікелей эфирдесіз. Алло. Қайырлы күн. Қайырлы күн, сәлеметсіздер ме? Өзіңіз таныстыра кетіңіз. Менің есімім Жасанда Сүйінгүлтұрлыбекқызы. Батыс Қазақстан облысы Ақжайық ауданы Есентай ауылдық округіне хабарласып тұрмын. Есентай ауылдық округінің жастар волонтерлік тобының жетекшісімін. Және де волонтерлардың жазғы мектебінің 2022 жылғы тілегімін. Қатысушысыз ғой, иә? Қатысушымын. Күншілік бағдарламасына шақырылғанмын. Негізі жұмыс бабымен эфирге қатыса алмай отырмын. Волонтерлердің жазғы мектебінің ұйымдастырған конкурсына қатысып, жолдама алған болатынбыз. Кезеңді іріктеуден өтіп, волонтерлердің жазғы мектебіне Батыс Қазақстан облысы атынан сымбат екеуміз қатысып, қатысқан болатынбыз. Өзге де өңірден келген волонтерлермен тәжірибе алмасып, көптеген бағыттар бойынша білімімізді жетілдірдік. Сізге ұнады ғой жазғы мектеп. Үлкен әсермен оралған шығарсыз. Досыңыз үшін метр. Онда семинар, тренинг, квест ұйымдары жалпы оқудың өту барысы жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Осы шараны ұйымдастырған ұйымдастырушыларға алғысымды білдіреміз. Тамаша. Көп-көп рахмет. Сізге де хабарласқаныңызға, өзіңіздің әсеріңізбен бөліскеніңізге алғыс білдіреміз. Сізбен бірге барып келді, иә? Иә, мен бірге барып келдім. Жақсы. Осы біздің Батыс Қазақстан облысынан тек қана 2 адам барған болды ғой. Жаңа ғана айтып жатыр, семинар, тренингтер өте жоғары деңгейде өтті деп. Жалпы спикерлерден кімдер болды? Кімдер сіздерге өздерінің ой-пікірімен, тәжірибесімен бөлісті? Жалпы бізде республика бойынша біз біргеміз ұйымы бар, фронт офис. Осының мүшелері келіп қатысқан болатын, сонымен қатар біздің волонтерлік мектептің ашылуына Ақмола облысының әкімінің орынбасары өзі келіп қатысқан болатын, сонымен қатар қазір есімін ұмытып отырмын, министерстводан тоже ол кісі орынбасары қатысқан болатын, өзі келіп бізге біздің шараның ашылуына қатысты өзі келіп. Енді бұл шараның бір ерекшелігі, әсер алған кезде шараның өту барысына емес, ал адамдарының бір энергетикасымен қызықтырақ болды, иә? Себебі, иә, жастар, сонымен қатар олар волонтер, сонымен қатар ол өзінің облысының, өз қаласының бір қаймақтары, сондықтан да белсенді жастармен бір командада жұмыс жасау бізді жеке тұлға ретінде тұлғалық дамытты. Сен бөлек лидерсің деген сынды. Сонымен қатар лидерлердің бір жерде басын қосу екі есе қиын. Сондықтан да бұл шараның бір қызықтылығы осында болды деп ойлаймын. Сонымен қатар бұл жерде өзге өңірден келген, өзге аймақтан келген жаңағы белсенді волонтерлер өздерінің ерекшеліктерімен, өзінің аймағындағы волонтерлік қозғалыстың ерекшеліктерімен бөлісті, иә, тәжірибелерімен бөлісті. Белгілі бір байланыс орнаған шығар өзге аймақтағы волонтерлермен. Бізде үлкен байланыс орнады, себебі өзіміздің аймақтағы тыныс-тіршілік қалай, өзіміздің тәжірибемізбен бөліскен болатынбыз. Мысалы, біреуі деген енді-енді бастап келе жатса, біреуіне 10 жылдан асқан екен. Бұл жазғы мектептің бір қызығы, бізде күміс волонтерлар болды. Күміс волонтерлар ол бізде 60 жастан асқан ата әжелеріміз. Осы керемет, иә. Екі әжеміз қатысқан болатын солтүстік Қазақстаннан. Ол кісілермен де біраз тәжірибе алмасып, жақсы бір ой-пікір бөлістік. Тамаша, жалпы Зерендіде қанша күн болдыңыздар? Зерендіде 4 күнде. 4 күнде болды, иә? Тамаша, 4 күн ішінде барлығы тандық бағыттағы тренинг, пайдалы ақпараттар болды дейсіз ғой? Иә. Жақсы, енді бүгін енді волонтерлік қозғалыс жөнінде тақырып болып жатыр ғой, керемет. Енді сіздер жөнінде де ақпарат біле отырайық, жалпы өздеріңіз жөнінде. Жалпы осы волонтерлікке келуге, ерікті болуға сіздерге не түрткі болды? Осы жөнінде айтсаңыздар. Бастасаңыз ғой. Мен өзім Қазталов ауданы Ақпатер ауылының тумасымын. Біздің ауылда ондай волонтерлікке қатысты, еріктілікке қатысты ешқандай ұйым, ақпарат болған жоқ. Бірақ кішкентай кезімнен теледидардан жаңа кісілердің бір-біріне көмектесіп жатқанын көріп, қайырымдылық жасап жатқанын, жаңағыдай киімдерін береді бір-бірлеріне, азық-түлікпен қамтамасыз етіп жасап жатқандарын көріп, өте қатты қызықтым. Қалаға келгендегі жаңағы оқуға түскеннен кейінгі басты мақсатым волонтер боламын деп ойлайтынмын. Солай, осылайша Ақжайық жастары туралы мағлұмат алдым ең бірінші курстың аяғында. Алып, мағлұмат алып, жаңағы группаластарымның ықпалымен осы жаққа қарай келдім. Келіп,
бір жылдан асты Ақжайық жастарында волонтер болып жүргеніме. Өзіме ұнайды ортам, жаңадан достар таптым, көптеген тәжірибе жинақтадым. Көптеген жаңағы лагерлерге, танымдық бағыттағы шараларға қатыстым. Жалпы сол. Жақсы. Мен өзім Орал қаласының тумасы болғандықтан, мен Ақжайық жастар туралы өте көп білдім. Мен бірақ мектеп оқушысы болған кезде, біздер Ақжайық жастарына қабылдамайтын, ол жерге тек студенттерді қабылдайды деген ақпарат естігенбіз. Бірақ андай сырттай қызығып, арқашан Ақжайық жастарының шараларын өзімізге алып келіп мектепке, ояқтағы барынша ояқтағы адамдармен танысып, олардың бүкіл шараларын копируй етуге тырысатынбыз. Бірақ оқушы болғасын, Ақжайық жастары біз үшін фаворит ұйымдардың бірі болды. Қатты қызығатынмын. Себебі Ақжайық жастары ол әрқашан ерекше ойлайтын корпустардың бірі болды. Біз енді көп қой Орал қаласында осындай волонтерлік корпустар. Бірақ Инстаграмды ерекше жүргізуі деген секілді, шаралардың ерекше бір өткізілуі деген секілді нәрселері ерекше тартты да адамды. И мен Орал қаласында тұрғандықтан мен көбірек зерттеп бастадым Ақжайық жастар туралы. Ол жақта қандай қызықтар бар екен, ол жақта ұйым қалай екен, ол жақта қанша адамнан тұрады, лидер деген кім деген секілді ақпараттарды көбірек зерттедім. Мектеп бітіргеннен кейін Орал қаласына қалам деп ойлаған жоқпын, бірақ Орал қаласына түстім оқуға. Сосын осы Ақжайық жастарын көшін бастап көрейін деп Ақжайыққа келдім. Ақжайық жастарына содан бері, бір жылдан бері қызмет етіп келе жатырмын. Тамаша. Мен де бала кезімде, мектеп кезімізде бізде деген жасылан ұйымы болатын. Сол кезде көшбасшылар ұйымы ол жерде көбінесе белсенділер, мен деген оқушыларды қабылдайтын тұғын. Сол жерде көшбасшы болғаннан кейін бізде ауылда жастар ресурстық орталығы деген бар екен. Сол бізді тартып, волонтер боласыңдар ма деп тартқан болатын. Сол жерден басталған болатын мен волонтерлік жолдағы көшім, алғашқы қадамым десе де болады. Сол ауылдан басталған теректі аудан тумасымын. Сол ауданда біз деген жастар болып осы қозғалысты дамытқан болатынбыз. Кейін студент болып, балмұздақ болып келгенімде осы Ақжайық жастары мен деген бір волонтерлік ұйым болып табылған болатын осы жерде. Сол кезде арман болатын осының құрамына кіру, сол жерде жұмыстану осында. Кейін уақыт өте келе сол құрамда табылып, кейін осы жерде қазір таңда жетекшілік қызмет атқарып отырмын. Жалпы енді осы студияға әр түрлі қайырымды, жомарт жүректі жандар келеді ғой. Олар өздерінің әсерлерімен бөлсе де, олар үшін ең керемет сәт жаңа қайырымдылық жасаған жанның алғысы. Көп көмек қолын созған кездегі оның айтқан рахметі тіпті кез келген дүниедегі бақыттан одан асқан қайырымды жан үшін бақыт жоқ деп айтып жатады. Жалпы сіздер қазір енді жассыздар. Десек те жас болсаңыздар да өздеріңіздің жомарт жүректеріңізбен көптеген жандарға көмек қолын созып жүрсіздер. Әрине осы волонтерлік қозғалыс арқылы. Жалпы сіздер қандай сезімде боласыздар? Сіздер үшін волонтерлік қызмет деген не? Осы сұраққа жауап берсеңіздер. Волонтерлік өмір ол менің өмірімнің бір бөлшегі. Себебі мен өмірімді волонтерлік жолсыз елестете алмаймын. Мысалы, осы орайда бір мысал келтіріп кетейік, бізде әртүрлі акциялар болады, қайырымдылық шаралар болады, бірақ та біз көбінесе әлеуметтік желіге жариялай бермейміз. Кейін жанға жылу деген акциямыз бар, қыста өтетін. Бұл жерде біздің ата-әжелерімізге, көше тазалайтын ата-әжелерімізге тәттілермен сусындар таратамыз, яғни шай таратамыз. Эмоцияны осылай бар волонтерлермен әпке, әже алыңыз, мархабат деген кезде маған ба, неге, жай ма деген сияқты таңғалып қалып жатады. Бесплатны ма, тегін ба, неге беріп жатсыздар деген сынды. Олардың эмоциясын көргеннен кейін, олардың батасын алғаннан кейін сен екі есе бақытты боласың. Ол бақытты айтып, ол сезімді айтып жеткізе алмаймын. Біздің де волонтерлар осы шарадан кейін, апа, давайте тағы бір жерге барып көмектесейікші, ана жерде осындай нәрсе болып жатыр, мына балалар үйіне барайықшы, ата әжелерімізге барайықшы деп біз әдетке айналдырдық қарттар үйі мен балалар үйі, бізде шаңырақ үйі бар. Осыған барып шара ұйымдастыруды, концерттер қоюды волонтерлар мен айтпай ақ та өздері барғысы келіп отырады. Өздері ақ жоспар құрып, апай, біз осы күнге жоспарлап жатырмыз, біз осы кісілерге барып ата әжелерді көргіміз келеді деп өздері ақ қазір жақсы жағынан өзгеріп жатырсыз ғой. Иә, волонтерлер жақсы. Иә, енді жақында осы жазда бізге қарттар үйіне ұсыныс түсті да, біздің ата әжелеріміз әрқашан үйде отырады, оларға үйдің ішінде қызық емес, ауа жоқ қой енді үйдің ішінде. Оларды бір жерге шығарайықшы, олар да сыртты көрсін деген секілді. Бізде жақында өзіміз білетінде Островский театрдың жанында амфитеатр ашылды жанынан. Енді ол құр жатпасын, босқа жатпасын деп біз оны барынша өзіміздің шараларымызға кейіннен пайдаланып жатырмыз. Халыққа ол жердің бар екендігін насихаттап жатырмыз. Себебі амфитеатрдың тұсауы енді кесілгендіктен жаңа жер болғандықтан халықтың көпшілігі біле бермейтін жер ғой.
Сол ата-әжелерімізге де қызықты шара ұйымдастыру мақсатында біз оларға концерт ұйымдастырып берген болатынбыз. Мынандай ата-әжелерімізді шақыртып, үлкен кісілер ғой, оларға билетіп, өзіміздің демеушілерімізді тарттырып, оларға тәтті сыйлықтар беріп, гүлдер беріп, жаңағыдай шағын дискотека жасап, ата-әжелеріміз өздері билеп, біздерді биге тартып, енді ата-әжелерінің көздеріндегі мұң бәрібір бар, ол көрінеді. Осы мұңды біз жоя алмасақ та, бірақ бір күндерін естен етпес етіп өткізу біздің басты мақсатымыз болды сол кезде. Ата-әжелеріміз ойынға қызықты араласып, біздермен бірге билеп, бізге алғысын айтқан кезде, жүрегін ел жүрейді, сол кісілермен бірге кетіп қалғың келеді, немесе ол кісілер өзін үйге алып кеткің келеді деген сияқты. Енді ата-әжелердің алғысы ол әрқашан ерекше бола береді. Себебі өзіміз енді қазақтарда білеміз, ұрпақтар сабақтастығы деген өте жақсы бар, иә, біздер ата-әженің батасы деген секілді нәрсе қазақтардың өміріне ерекше орын алатын нәрсе ғой. Енді бізде де кез келген шарада ата-әженің батасын алған кезде осы шараның миссиясы орындалды деген екенін түсінеміз. Ата-әженің жаңағыдай күлкі езуінен күлкі көрген кезде біздің шараның миссиясы орындалғаны осы жерде байқалады да. Сол енді волонтерлар балаша қуанады ғой, волонтерлар ары қарай жұмыстануға құштарлығы оянады. Ата-әжелер оларға алғысын айтқан кезде, батасын берген кезде ары қарай жұмыс жасауға құштарлығын оянады, олармен бірге жұмыс жасаған келеді деген сияқты. Енді волонтер ол қозғалыс туралы, енді көбі түсінеді, волонтер ол тек қайырымдылық жасайтын адам деп, бірақ бұл үлкен қателік деп білеміз қоғамдағы. Біз келсеміз, біз әрқашан қайырымдылық жасауға тырысамыз, біздер риясыз көмектесеміз, бізге ешқандай еңбек ақысы төлемесе де біз өзіміздің қалауымызбен жасаймыз. Бірақ волонтер тек қана қолдау көрсетіп, көмек көрсететін болса, ол қарапайым адам, бірақ ол тұлға бола алмайды. Тұлға болатын адам ол әрқашан даму үстінде болатын адам, иә. Егер мен жай ғана көмектесіп міне шайды болған бере салсам, о ата-әжеден маған сен неге маған жай беріп тұрсың деген сияқты қарайды. Яғни біз волонтерлардың адаммен контакт жасауын үйретеміз, иә. Яғни сен ол ата-әженің көңілін таба білу керексің. Просто міне саған шай деп бергенге қарағанда, ата-әже сіздің бүгінгі күніңіз күшті өтсін деп шайды берген ол кісіге намного приятнее болады да, ол кісіге қабылдау, оны алу да оған осы күнгі күніне ерекше естелік қалдырады. Яғни осыған орай біздер волонтерлық қозғалыста әрқашан бізге келген адамнан тұлға қалыптастыруды ойластырамыз. Яғни бізде осы жазғы волонтерлар мектебі секілді Ақжайық жастарында өзінің волонтерлер мектебі бар. Бізде волонтерлік мектепте әртүрлі бағыттар бар. Бірі ол саяси бағыт, яғни біздер толықтай енді кез келген адам өзінің тарихын білмесе, өзінің саясатын білмесе, оның Қазақстанның азаматшасы ретінде қабылдау да қиынырақ болады, иә. Сәйкесінше біз оған саясаттан да кем дегенде оның базасы болу керек деп есептейміз. Одан кейін адамның қарым-қатынасы, яғни этика бағыты бар. Біз оған қалай отыру керек, қалай тұру керек, қалай бағдарламаларды өзін жүргізу керек деген секілді этика бағытындағы барлық саланы үйретеміз. Осыған орай тағы да бізде өзін дамытатын өнер бағыты бар, иә, шығармашылық бағыты, әркім әртүрлі. Мысалға мен дебат ойнасам, Айнара күйші, яғни біз Айнараның күй жағынан дамытамыз, Зеринаның дебат жағынан дамытамыз. И бізге келетін волонтерлардың ішінде күйші болатын болса, оны Айнара әрі қарай сол күйшімен жұмыстанатын болады. Дебатер келетін болса, мен онымен жұмыстанамын деген сияқты. Яғни біздегі волонтерлық қозғалыстың ең үлкен фишкасы біз осыда деп білеміз. Біз қайырымдылық жасаған, тек қана қайырымдылық жасайтын адам ол көп, барлық адам қайырымдылық жасай береді. Кез келген адам қайырымдылық жасайды. Оған көмектесуінің өзі қайырымдылық болып есептеледі, иә. Бірақ қайырымдылық жасай отырып өзіңді дамытсаң, сенен ең мықты тұлға болмайды деп есептейміз. Сол үшін біздегі осы Ақжайық жастарындағы ең үлкен фишка осы волонтерлар мектебі деп есептейміз. Тамаша. Сізде өзіңіздің ойыңызды айтыңыз. Жалпы ең бірінші волонтер біз тек қана, иә, жаңағыдай қайырымдылықпен ғана айналысып қоймаймыз, сонымен қатар түрлі шаралар өткіземіз, өзін өзін дамытатын мастер-класстар өткіземіз. Жақында ғана мастер-класстар өткіздік, мысалы букет жасаудан, жаңағыдай тәтті букеттер жасаудан. Көпбалалы аналар қатысты ол шарамызға. Арнайы шеберлерді шақыртасыз. Иә, арнайы шеберлерді шақырып мастер-класс өткіздіреміз, шеберлік сағатын тегін өткіздіреміз. Сонымен қатар бет әрлеуден болды екінші мастер-классымыз. Жаңағыдай жас қыздар көбіне келіп қатысты, қызығатын. Біздің бағытымыз андай да, біз білеміз көп балалы ата-аналар бар, декретке шығады да үйде отырып қалады, уақыттары құр босқа кетіп қалады деген секілді, иә. Біздің волонтерлік бағыттың басы даму болғасын, біз тек өзімізді жетілдірмейміз, біз қала тұрғындарын да жетілуге тырысамыз. Яғни біз әрқашан әртүрлі аудиториямен жұмыс жасаймыз. Бізде бір тек қана оқушылармен жұмыс жасауымыз мүмкін, иә. Оқушыларды дамытамыз. Ендігі осы біздер өткен екі мастер-классымызда көп балалы ата-аналарға, үйде жұмыссыз отырған жастарға, яғни бұл үлкен апайлар бар ғой, осы үлкен апайларды да
бизнес саласын дамыту мақсатында жасалды. Енді осыған орай бізде демеушілерімізге өте үлкен алғыс білдіреміз. Яғни біз оларға ұсыныс жасаған кезде әрқашан біздің ұсынысымыз қабылдап келеді. Мысалға жақында Фрутарай деген біздің Оралдағы өте ықпалды осындай Клубников шоколад секілді бизнесті дамытып отырған апамыз бар, иә. Енді бір қуантқаны сол кісінің бір мастер-классының құны 200 мыңнан жоғары тұрады. Бірақ ол кісі келді бізге тегін жасап берді. Осы тегін мастер-класстың арасында осы көппалы ата-аналар мен де осындай бизнесті бастап жұмыс жасау керекпін. Оказывается, мен үйде отырып та жақсы ақша таба алады екенмін деп көздерінде от оянған апаларымызды көре аламыз да. Одан кейін Ақыштап деген бізде бетерлейтін апамыз бар, иә. Оны да білеміз. Оның өзінің салоны бар. Осы кісі тоже біздерге келіп тегін мастер-класс жасап берді. Оған да біздің жас қыздарымыз келді. Оған біздің көп балалы ата-аналарымыз келді. Осы ата-аналардың да көздеріне от оянып, енді мен де ең болмағанда өзіме өте жақсы күтім жасай алатынымды білдім. Енді өзіме өте жақсы күтім жасайтын болам деген секілді көздерінде от оянған адамдарды көрдік, иә. Иә, себебі бізде қазір көп ортаның, қоғамның сұрағы, волонтерлер тегін жұмыс жасай ма, волонтерлерге ақша төлейсіңдер ма? Осылай не істеп жүрсіңдер күннің ыстығында деп, или ерігіп жүрсіңдер ма деп көбі осындай сауалдар қойып жатады. Волонтер бізде ерікті түрде өз еркімен келетін тұлға. Біз оны ешбір бір шараға баруға мәжбүрлемейміз, иә. Өз еркісімен, өз ниетімен келеді. Волонтер біздің ортадан не алып кете алады? Ол өмірлік жолында, өмірлік қоржынына білім және тәжірибе ғана ала алады бізден. Себебі біз қандай да бір қаражат, қандай да бір сыйлықтар болсын, біздің тарапынан ондай нәрселер берілмейді. Жаңа қыздар өздерінің өткізген шаралары туралы айтып жатыр, иә. Осы орта біз жаз мезгілінде жастардың, жалпы облыс тұрғындарының уақыттарын тиімді өткізу үшін біз осындай мастер-класстарды ұйымдастырдық. Және бұл жыл бойы осындай мастер-класстар, шеберлік сағаттары жиі өтіп тұрады. Сондықтан да бізді қарап отырған көрермендерге айтарым, егер де осындай бір шараларға қатысқыңыз келетін болса, немесе демеушілік танытқыңыз келетін болса, Ақжайық жастары парақшасына жаза аласыздар. Жақсы. Енді құрметті қонақтар, бүгінгі көрермендер қонақтармен өте бір сырлы, қызықты сұхбат болып жатыр. Осы жандарға қояр сауалдарыңыз болса, экранда көрсетілген 8700-028-58-69 нөміріне өзіңіздің сауалыңызды, не тілегіңізді хат ретінде жолдасаңыз болады. Немесе тікелей эфирдегі байланыс нөмірі 28-58-69 нөміріне хабарласып, тікелей эфирде өзіңіздің сауалыңызды, ақжарма тілегіңізді жолдауға мүмкіндігіңіз бар. Ал біз кезекті әншашу Айдарына береміз. Төл арна қосулы болғай. Қандайсың қандай
тұрған жүрек тұшымай қимайдым кеп жанды шымшылай Тәттісің ай, қаттысың ай, қандайсың қандай Омаға бар жауабың бар ма Махабатты бағала, сүйген жаннан жаңалма, сен жаңалма. Тула-тула шалында, ғашық жаным барында, қайғы мұқа салымба, тек жалында. Қызғандырған жүр жандырған жүрек тұшымай, қимайтып кеп жанды шымшылай. Қаттысыңай, қандайсың қандай Омаға бар жауапың бар ма Қызғандырған жүр жандырған жүрек тұшымай Қимайтын кеп жанды шымшылай Қаттысыңай, қаттысыңай, қандайсың қандай Омаға бар жауапың бар ма Көрермен тікелей эфирде таңдық сазды күн шуақ бағдарламасы біз сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырсақ. Бүгін біздің студиямызда Ақжайық жастары волонтерлік корпусының еріктілері келіп отыр. Енді сіздерге сауал қойғым келеді. Осы Ақжайық жастары волонтерлік корпусы қазіргі таңда қандай бағыттар бойынша жұмыстануда? Біздің орталық 7 бағыт бойынша жұмыс жасайды. Яғни біз бағыт таңдамаймыз. Ол экология болсын, қайырымдылық несі бағыты болсын, тіпті әлеуметтік бағыт болсын, біз бағыт таңдамаймыз. Кейін осы орайда біз қаламызда, облысымыздағы төтенше жағдай департаментімен, сонымен қатар жол полициясымен, сынды мекемелерімен тығыз қарым-қатынастамыз. Үнемі шара болған кезде олармен бірге жұмыстанып жатамыз. Сонымен қатар осы орайда Айнар айтып кетсін, алдында акция өткен болатын. Қазір жаз мезгілі болғасын, суға түскен кезде қауіпсіздік ережесін сақтамайтын адамдар өте көп. Соңғы осы бір аптан ішінде үш суға батып кету жағдайы тіркелген болатын. Осы орайда біз төтенше жағдайлар департаментімен бірігіп Ақжайық жастары акция өткіздік, қауіпсіз жағалау атты. Алдыңғы сенбіде және осы кеше екі рет рейд өткіздік. Бұл жерде біз суға түсуге болмайтын жағалауларға барып, және суға түсуге болатын, бірақ та қауіпсіздік ережелерін дұрыс сақтамайтын жерлерге барып, жаңағыдай түсіндірме жұмыстарын жасадық, және түсіндірме парақтарын тараттық. Адамдар өте көп жүреді ондай жерлерде, қазір жаз мезгілі болғасын, ыстықта суға шомылуға барады көбісі. Түсіндірме жұмыстарын жүргіздік. Және сонымен қатар жол полициясымен бірге жұмыстанып жатырмыз қазіргі уақытта. Бізде жол полиция департаментімен өте тығыз байланыстамыз. Неге? Себебі қазіргі таңда Орал қаласында авария секілді случай өте көп болып жатыр. Біз білеміз, жақында Орал қаласында өте үлкен авария болды, 8 адам дүниеден өткен. Осыған орай біздер 19 шілдеден бастап 19 тамызға дейін Орал қаласының жол көлік қозғалысына профилактикалық түсіндірме жұмыстарын жасап жатырмыз. Яғни полиция департаментімен бірге центр жақтарда, яғни өздерінің жылдамдықтарын өте асыра жүргізетін жаңағыдай жолдарға барып, жаңағыдай түсіндірме жұмыстарын жасадық. Яғни түсіндірме парақшаларын таратып, көліктерді тоқтатып, оларға түсіндіріп барығын, әсіресе көліктің артқы орындарындағы ременді тағу, яғни қауіпсіз белдемшелерінің халықтың көбі білмейді екен және тақпайды екен. Бірақ жаңағыдай артқы көліктегі артқы орындағы белдемшелер бұл өте маңызды. Неге? Себебі көбінесе өте көп жағдай осының кесірінен болады екен. Яғни артқы белдемшені тақпаған кезде арттағы адамның алға ұшып кету ықтималдығы өте жоғары, себебі қатты соқтығыс болған кезде. Осындай жұмыстарды жүргіздік. Сонымен қатар бізде жақында
Молдавиядан осы жол қозғалыс бойынша мамандар келді Молдавия қаласынан, осы Орал қаласынан келіп семинар-тренинг жасаған болатын. Оған да біздің ақжайық жастардың еріктілері барып қатысып, жаңағыдай толықтай біздер осы мағлұмат алдық. Яғни жан жерінде қалай жұмыстану керек біз деген секілді. Сонымен қатар жақында Абайлан жаяу жүргінші деген акция болды. Яғни біздер білеміз ғой, бізде пешеходтарда жаңағыдай жазулар болады. Абайланып жаяу жүргінші, немесе құлақ қапты шешініз, велосипедтен түсіп өтіңіз деген секілді. Дәл осындай нәрселерді жаңағыдай суреттерін салып, осы акция бойынша қала тұрғындарына тағы да түсіндірме жұмыстарын жасаған болатынбыз. Сонымен қатар сіздерде кездесулер де болып тұрады, иә, әртүрлі жастармен белсенді. Біз облысымызға арнайы қонақтарды шақырамыз. Ол әртүрлі бағыттағы, әртүрлі сферадағы өзінің майталмандары. Мысалы, журналистика бағыты бойынша, кейін деген бизнес бағыты бойынша, осындай мен деген жетістікке жеткен тұлғалармен облыс жастары арасында кездесулер, семинар-тренингтер ұйымдастырылып отырады жиі. Егер де осындай бір семинар-тренингтің қатысушысы болғыңыз келетін болса, жаңағыдай біздің парақшаңыздан қарап, бақылап отырсаңыздар болады. Сонымен қатар тағы қосып айтып өтейін. Бізде кеше ғана жаңағыдай Орал қаласындағы барлық департаменттермен совещание болды, яғни кездесу болды. Осы кездесу барысында біздегі осы көптеген ситуациялардың болып жатқанын талқыладық. Сонымен қатар көбінесе жас балалармен, кішкентай балалармен көбірек жұмыстану керектігін ескере отырып, бүгін 6-шы шағын ауданында 50-ші және 51-ші үйлердің арасында осы кішкентай балаларға арналған қысқаша экскурсия, түсіндірме жұмыстары, ақпараттандыру жұмыстарын қосып, үлкен шара болайын деп жатыр. Яғни, жаңағыдай полиция департаментінің, өрт сөндірушілер департаменті келіп, өздерінің техникаларын алып келіп, осы техникалар туралы түсіндіріп, сонымен қатар өздерінің қауіпсіздігін қалай сақтау керек секілді түсіндірме жұмыстарын болады. Соған орай қала тұрғындарын осы акцияға белсене қатысуға шақырамыз. Жақсы, жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз ғой, біздің жалпы мақсатымыз тек қана қайырымдылық емес, тұлға жан-жақты азаматты қалыптастыру. Енді өзіңіз айттыңыз, біріңіз күй тартасыз, біріңіз дебатта керемет ойнайсыз. Енді сіз өзіңіз өлең оқиды екенсіз, ақынсыз, иә? Жалпы қонақ кәде болса, сіздерде қонақ кәде сұраймыз. Жақсы. Енді алда келе жатқан жастар халықаралық жастар күнімен шын жүректен баршаңызды құттықтаймын. Осы орайда өзімнің замандастарыма бір кеңес сынды бір өзімнің насихаттық өлеңімді ұсынайын. Тамаша, мархабат. Арман. Арман, арман, арман. Арман атты қанат бар, апар атын алысқа. Жігерлі бол, еңбектен, мүмкіндіктен қалыспа. Өзіңе сен, білім мал, ілім жина жалықпа. Өмір деген өзенде арна керек ағысқа. Сабырлы бол, ашуды жақын тартпа көңілге. Ондай-ұндай болып тұрады мына жалған өмірде. Сөзің тұрсын. Сөзің тұрсын өзіңнен биік әр кестегінде. Ізгіліктің жолында кері қарай шегінбе. Төзе білдің сынаққа, төзім жеңер барлығын, берекесіз болмайды, мерекесіз тағдырын. Жаратқаның сыйы ғой, бір ғұмырың әр күн, өткінші ғой барлығы, түспесінші көңілің. Берілмегін қарағым, нық ұстағын еңсеңді, төзімі жоқ қанша жан түзеу жолда теңселді. Өмір сынақ, өмір сынақ, башаға келе берме сырада, әр адамның бойына берілген бол еншеді. Тамаша, керемет бір мотивациялық өлең екен, иә, жастарға шындығында бір рух беретін. Енді өздерінің де тілектерін, сұрақтарын жолдап жатқан көрермендер бар екен, ендеше оқи кетейін. Қайырлы күн, мен Ақжайық жастары волонтерлік корпусіне алғысымды білдіргім келеді. Жұмыстарына тек қана сәттілік тілеймін, аман жүріңіздер деп осылайша тілек білдіріп жатыр. Тағы да тілек жолдаған көрермен бар. Сәлеметсіз бе, Күн Шуақ бағдарламасына қатысып отырған қыздарға шығармашылық табыс тілейміз. Тіл көзден аман жүріңдер, игі тілекпен Айнараның папа-мамасы, бауырлары, көп рахмет деп осылайша өзінің тілегін жолдап, ата-аналарыңызда қолдау білдіріп жатыр. Және сауалын жолдап жатқан көрмен бар екен, оқиын. Қандай күшті қонақтар бүгін студияға келіп отыр, мен де қабылданғым келеді, қалай қосылсам болады, есімім Динара деп өзінің сауалын жолдаған. Біздер енді әрбір оқу жылында жаңадан қайтадан құрамды қабылдаймыз, қайтадан адамдар жинақтаймыз, себебі жаңа құраммен, жаңа нәрсемен жұмыс таңғымыз келеді. Осыған орай бізде қайтадан қабылдау болып жатыр. Кез келген жаңағыдай Ақжайық жастарына қатысқым келеді, қабылданғым келеді. Мен де тұлға ретінде дамып, сонымен қатар қайырымдылық жасағым келеді деген кез келген азаматшаларды, ол студент болса да, ол оқушы болса да біз қабылдаймыз. Назарбаева 188 адресі бойынша біздерге келіп жолға аласыз. Одан
одан кейін біз сізге толықтай ақпарат беретін боламыз. Жақсы, тағы да өзің сауалын жолдап отқан көрермен бар екен. Сәлеметсіздер ме, Күн Шуақ бағдарламасы өте жақсы сұхбат болып жатыр. Бүгінгі студия қонақтары шеберлік сағаттары жөнінде айтып еді. Бұл шеберлік сағаттары қашан болатынын қай жерден ақпарат білуге болады дейді. Жаңағыдай айтып кеткенінде Ақжайық жастар Инстаграм әлеуметтік желісінде Ақжайық жастар атты өзіміздің парақшамыз бар. Сол жерде қандай да бір кездесулер, қандай да бір шара болатын болса, қандай да бір мастер-класстар, шеберлік сағаттар болатын болса, біз сол жерде алдын ала хабарлайтын боламыз. Жақсы. Жаңа енді волонтерлік қозғалыс жөнінде өздеріңіз ой-пікірлеріңізді білдіріп жатырсыздар, жақсы дамып жатыр деп те ой-пікір айтып жатырсыздар. Оның бір дәлелі осы 2022 жылы өткен волонтерлік жазғы мектеп деп. Ал десек те, қазіргі таңда жалпы жастардың өскелең ұрпақтың осы еріктілерге, волонтерлер қозғалысына деген көзқарасы қандай? Біздің елімізде волонтерлік қозғалыс өз деңгейінде дамып жатыр деп айта аласыз ба? Оқушылардың арасында, жастардың арасында өте жақсы көзқарасқа ие. Неге? Себебі біздерде еріктілік деген нәрсе ол оқушылардың бойына кішкентай кезінен сіңіріліп келе жатыр. Ол әсіресе оны жас қыран секілді ұйымдардан біле аламыз. Яғни біздер қазіргі таңда Ақжайық жастары осы жас қыран ұйымымен тығыз байланыстамыз және алдағы уақытта солармен жұмыстана отырып оқушыларды Ақжайық жастарына, волонтерлік қозғалыстарына тартқымыз келеді. Сонымен қатар Ақжайық жастарында тек қана Ақжайық жастар емес, барлық волонтерлік ұйымдар оқу мекемелеріне, мектепке, арнайы оқу орындарына және жоғарғы оқу орындарына барып, ақпараттандыру жұмыстарын жүргізеді. Яғни волонтерлік қозғалыстар туралы түсіндіреді, және волонтер болсаған не береді деген секілді сауалдарға жауап береді. Жаңағы волонтерлердің қазіргі таңда қоғамдағы бір орны туралы сөз қозғалып жатыр ғой. Осы орайда коронавирус кезінде волонтерлердің бір еңбегі көрінген сынды. Волонтерлердің маңызы, волонтерлердің еңбегі бір осы жерде, осы бір алаңда көрінген. Көбірек көрінгенсінді. Сол себепті де қазіргі таңда волонтерлердің әлеуеті, қоғамдағы орны қазіргі таңда ана жылмен салыстырған кезде қазір жоғарғы. Себебі кез келген шараға сені волонтер, құрметті волонтер ретінде де қазір шараға бара алатындай деңгейдеміз волонтер ретінде. Кейін қоғамда санасында мынандай нәрсесім қалған волонтер көбінесе кез келген адам бола алады, волонтер болу ол жаңағы қолына келе алады. Әрине кез келген адам волонтер бола алады, бірақ та біздің бір ұйымның ерекшелігі тек қана волонтер ғана болғызып қана қоймай, ол кісіні тұлғалық дамыту. Яғни сені тұлға ретінде өзіңнің қандай бір шығармашылық жағың бар, өзіңнің хоббиіңді одан әрмен дамытып, кейін саған дамушы орта қалыптастырып, сонымен қатар саған үлкен тәжірибе беру. Яғни сен осындай бір жұмысқа түскің келетін болса, осындай жұмыс жасағың келетін болса, біз саған тегін тәжірибе бере аламыз. Сен біздің ортада жүріп, сол жерден тәжірибе алып, осындай бір жұмысқа орналаса аласың. Және де біздің ортада жүрген волонтерлардың көбі қазіргі таңда жаңағы оқу орындарын бітірген волонтерлар міндетті түрде мен деген бір мекемелерде жұмыс жасап, қазіргі таңда басқа қалаларда өздерін сынап, әрі салада дамытып жатыр. Кез келген маман. Себебі қазіргі таңда көп адамдардан сұрасаңыздар, басшылықта отырған, кезінде волонтер қызметін атқарған, кезінде бір активист болған, қоғам белсендісі болып табылады. Жақсы, сізде өз ойыңызды білдіріп отырсыз. Волонтерлік бізге өте үлкен мүмкіндіктер сыйлайды. Жоғарыда отырған басшының кез келген бір басшыдан жастар саясатына жүрген сұрасақ, олардың барлығы біз кезінде волонтер болып бастап едік, содан осындай дәрежеге көтерілдік деп өздерінің жаңа бастан кешкен оқиғаларын айтып жатады. Ондай жағдайлармен көп кездестім. Мен жаңа волонтерлікке келген кезден бастап танысқан үлкен аға әпкелерімнің көбісі маған сондай ақыл кеңес берген болатын. Жаңағыдай сен волонтер болып келдің ба, осымен жаңағыдай до конца барып жоғарға дейін көтерілуге болатынын айтып маған өздерінің ақылдарын үйретіп кетті. Енді бұрса осы волонтерлікпен дамыйым деп ойлаймын алдағы уақытта. Жақсы, енді өзіңізді айтып жатырсыз, алда жастар күні келе жатыр деп, тағы да алда келе жатқан үлкен бір мейрамдарға жоспарлар бар шығар? Қазіргі таңда апталық жоспар құрылды. Апта сайын жоспар құрылды. Бізде апта сайын жоспар құрылып отырады. Және де қандай да бір шараның алдында біз міндетті түрде афишасын өзіміздің парақшамызда, кейін басқа да әлеуметтік желілерде жариялап отырамыз. Енді жастар күніне жалпы жоспар көп. Сондықтан да баршаңызды белсенді болуға, бізбен бірге шаралар өткізуге атсалысуға шақырамыз.
Сонымен қатар, қазіргі таңда көптеген акциялар орын алуда, әртүрлі бағыттағы мерекелік шаралар. Біздің өңірімізде өтетін әртүрлі қоғамдық шараларға, спорттық шараларға сіздер белсене қатысты. Мәдениет саласында да, барлық жерде біздің волонтерлар жүреді. Жақсы. Енді өзінің тілегін жолдап жатқан көрмен бар екен. Сәлеметсіздер ме, күндеріңіз сәтті өтсін, отбасыларыңызға тек денсаулық тіледі, мағжайық жастары жасай берсін деп өзінің осылайша тілегін жолдап жатыр екен. Жақсы, тағы да өзінің сауалын жолдап жатқан көрмен бар екен. Оқи кетейін, сәлеметсіздер ме, күн шуақ бағдарламасы жаңа ғана теледидарды қосып едім, өте белсенді қыздар келіп отыр екен. Бұл жерге қалай қатысуға, қалай кіруге болады, еріктілер қатарына қосылғым келеді, десек те әзірге оқушымын, қандай шаралары бар деп осылайша өзінің сауалын жолдаған екен. Біздің жаңа қосылған көрмен болса керек. Сіздер студенттерді қабылдайсыздар, иә? Жоқ. Оқушылар да бар. Біздің орта, иә, ендігіден бастап мектеп оқушыларын да қабылдайды. Жалпы волонтер ол жас талғамайды. Еңбектегеннен сәбиден бастап, еңбектеген кәріге шейін, біз қабылдай береміз. Бастысы өз ниетіңізбен келетін, өз ниетпен келсеңіз болды. Жаңағы айтып өткендегідей, Ақжайық жастары парақшасынан келіп біле аласыздар. Бүкіл мәліметті сондай-ақ Назарбаев 188 мекенжайы бойынша келіп жолға аласыздар, мәлімет ала аласыздар. Арнайы келген кісімен кездесу болады ғой? Иә, арнайы сұхбат болады бізде, иә. Арнайы сұхбаттан кейін біз өз қатарымызға қосамыз. Сонымен қатар жаңа қыздар айтып жатыр ғой, қазір кез келген жоғарыда басшылар көбінесе кезінде волонтер қызметін атқарған деп. Неге? Себебі волонтер тек қана көмектесіп қана қоймайды қоғамға, сонымен қатар ол әмбебап тұлға. Бұл универсал адам болғандықтан кез келген сфераны, кез келген істі өзін көрсете алады, кейін жоғары деңгейде алып кете алады ол нәрсені. Сондықтан да волонтер деген тек қана қоғамда осындай бір нәрсемен қалыптасып қалмаса екен деген қалай айтсам екен, волонтер тек қана көмектеседі, тек қана қайырымдылықпен айналысады деп қалыптасып қалмаса екен, сондай ой. Енді болашақта сіздерде әрі қарай осы волонтерлікті дамытып, өздеріңіздің өмірлеріңізді осы салаға байланыстырдыңыздар ғой. Иә, осы саламен байланыстырдым. Жақсы, енді бүгінгі сұхбатты қорытындылап, өздеріңіз бізді көріп отырған қалың көрерменге, соның ішінде жастарға осы бір Ақжайық жастары волонтерлік корпусына шақырып, қорытынды сөз сөйлесеңіздер болады. Барша осы бізді көріп отырған көрермендер, жастар, келе жатырған жастар күнімен шын жүректен құттықтаймын ең алдымен. Және де бос уақыттарыңызды қызықты өткізгілеріңіз келсе, қоғамға қандай да бір пайдаларыңызды тигіземіз десеңіздер, онда біздің қатарға, Ақжайық жастарының қатарына қосылуға шақырамыз. Біз сіздерді күтеміз. Тағы да сіздерді шынымен жастар күнімен құттықтаймын. Шынымен жастар болғандықтан сіздердің болашақтарының кірпіштерін қазірден бастап қалау керек деп ойлаймын. Себебі сіздерде алдағы уақытта сіздің еңбегіңіз сізге еңбек ету үшін қазірден бастап сол еңбекке орай сіз де еңбек ету керексіз. Соған орай өзіңізді дамыту үшін, тұлға ретінде даму үшін, жаңағыдай өзіңді барлық салада көру үшін сіздерді осы біздің қатарымызға шақырамын. Сонымен орай сіздерге бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілеймін. Бүгінгі күндеріңіз ұмытылмастай өтсін. Егер әрбір күніңіз ұмытылмастай өткенін қаласаңыз, бізге тағы да келіңіз. Тағы да сіздерді біздің қатарымызға қосылуға шақырамын. Жастар күні тағы да құтты болсын. Осындай бір қайырымдылық шараларын, қандай да бір облыстағы қозғалысты бірге атсалысу үшін біздің қатарымызға қосылуға шақырамын. Мен жанбасам лапылдап, сен жанбасаң лапылдап, біз жанбасақ лапылдап, аспан қалай ашылмақ. Осылай облысымыздың деңгейін жастар болып, жастар рухы болып көтеріп, үнемі жүре берейік, белсенділік танытып. Өте жақсы. Сіздерге алтын уақыттарыңызды бөліп, керемет рухани сұхбат құрғандарыңызға алғыс білдіреміз. Биік белестерді бағындыра беріңіздер, еңбектеріңіздің жемісін көріңіздер. Рахмет. Құрметті көрермен, Күн Шуақ бағдарламасының бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Жан тәніміз қуатты, әр күніміз шуақты болсын. Келесі кездескенше аман